Алдыңғы хабарымызда бидай ұнының сапасы, сұрпы, ағзаға әсері туралы айтқанбыз. Бүгін бидай ұнынан жасалатын нан туралы ақпарат береміз. Қазір наубайханаға кіріп, нан қалай пісірілет, көзбен көрейік. Наубайханада барлық технологиялық параметрлер сақталады. Қажетті ауа температурасы мен ылғалмен қамтамасыз етіледі. Нан пісіру үрдісі жалпы 6 сатыдан тұрады. Сапалы нан өнімін дайындау үшін шикізаттарды дұрыс жағдайда сақтау, оларды өндіріске дайындау, металл қоспалары бар жоғын анықтау үшін магниттен өткізу, қоспаларды реттеу, нан илеу және ашыту, қамырды жетілдіру, қамыр дайындамасын пісіру, дайын өнімді салқындату сияқты жұмыстар рет-ретімен жүзеге асырылады. Біз атпасын бұрған Қаратал ауданындағы лат кәсіпорны ақ бидай ұнынан екі түрлі пішінді нан және көлемі әр түрлі қара бидай ұнынан сондай-ақ 12 түрлі тәтті тоқаш өндіреді. Олардың айырмашылығы құрамындағы қоспасында. Нанның құрамында кіретін ұн, тұз, ашытқы, су. Ыржаной нанға кіретін қара бидай ұн кіреді. Ұн кіреді, кәдімгі бірінші сорт ұн. Тұз кіреді, ашытқы кіреді. Қант кіреді онда. Нан өндірісі ең алдымен шикізатты, яғни ұнды дұрыс таңдаудан басталады. Дайындалған сапалы ұн, дұрыс ашытқы, йодталған тұз және мөлшерлі су бұлардың бәрі қамырдың жақсы иленуіне, нанның дұрыс болуына тікелей әсер етеді. Біз оны илейміз мынандай тестомесқа. Одан кейін илеп болғаннан кейін осындай қалыпқа саламыз. Алып шығамыз да қалыптарға салып, мында 20 минут айналады тестоместа, и одан кейін шығарып қалыпқа саламыз. Қалыпқа салынған қамыр көтерілгенше біраз уақыт тұрады. Ары қарай оны пешке салып, пісіру және суыту әрекеттері жүзеге асады. Бұл көріп отырғанымыз бүгінгі таңда шағын наубайханадағы ақ бидай мен қара бидай ұнынан пісірілген пішінді нандар. Астың атасы саналатын нан ең әуелі қалай пісірілді, қай кезде пайда болды, тарихына қысқаша тоқталайық. Нан неолит дәуіріндақ пайда болған. Алғашқы нан жарма мен судан даярланған. Аштықыдан жасалған нан тұңғыш рет Мысырда пайда болды. Аштықы ретінде ауадағы бактерияларды қолданды. Ол үшін қамырды бір шама уақыт ашық ауаға қалдырды. Бұл технология нан аштықысын жасауда қазіргі уақытқа дейін қолданылып отыр. Басқа ұлттарды айтпағанда, нан пісірудің алғашқы түрі қазақ халқында да кезең-кезеңімен көшкелесіп отырды. Мысалы, нанды қоламтаға көміп пісіру бұл өте көне тәсіл. Мұнда қамырды дөңгелектей жазып, оттың шоғы араласпаған ыстық қоламтасына көміп пісіреді. Ол көмеш, қоламта нан, күлше деп те аталды. Қамырдың кішкене тілімін қалдырып, келесі күні аштық ретінде қолдану тәсілі осы кезеңде кеңірек таралды. Ал табаға, қазанға, тасқа жауып пісіру көшпелілердің ежелгі тәсілі. Бұл тәсілдің кейбірі әлі күнге дейін тұрғындар арасында қолданыста бар. Заман ағымына ілесіп, нан пісірудің түрлі әдіс-айласын аналарымыз өз уақытында меңгеріп отырды. Бүгінгі таңда заманауи қондырғылар мен электр қуатының күшімен наубайханалар мен үлкен зауыттарда нанның әр түрі өндіріледі. Алайда соңғы жылдары жеп жүрген асымыз жайлы ел арасында түрлі пікір айтылып жүр. Үлкен нандар, мен енді мені қазір алдым мына көксушке дейді. Мына осын тәуір көремін кішкене. Бұл енді 110 теңге бағасы. Бағасы қымбаттау әрине. Бірақ енді жегенге өтілмейді кішкене дұрыстау. Соңғы мен қара нан дейтінмін. Устобинский қараннан более менее кішкене. Әр қалай болады. Бәрібір де емес. Нанның сапасына көңіліміз толмайды. Ол өзінің грамынан аз. Сосын кейін қазір елдің бәрі қиыншылықта тұрған заманда нан 600 грамға толмайды. Енді ана қоспаларды қосады да жарайды, олар табыс тапсын, біз қарсы емеспіз ол ойында. Бірақ нан тағамның атасы ғой.
оның сапасы сын көтермейді жаным. Оны несін жасырамыз оны? Сыбырлағанды құдай естімей ме, оны естиді бәрібір. Мына асқазан ауруы. Мына іш құрылыс ауруының бәрі неден дейсіз? Қазір халықтың көпшілігі ет жеуге жағдайы жоқ қой, нан жейді. Нақты осы жақтың енді сапасын білмеймін, бірақ ол жағымыздағы нанның сапасы жақсы. Жоқ, өте жаман. Неге? Нашар ғой. Бәрі не, крахмал ма, не өзі. Ағанна мағынымның пісірген нандары ұнайды. Өте жақсы, дәмді, сапасы өте жоғары. Неше түрлі тандыр нандар бар, магазиннің нандары бар. Жақсы деп ойлаймын, иә. Мен негізінен нанды көшеден сатып алмаймын, өзім үйден пісіремін. Көшеден сатып алғаннан қарағанда үйде пісіргеннен таза, жұмсақ, ойыңыздағыдай керемет болады. Әсіресе ана үштөбенің нанына, қара нанына. Ал енді ақ нанды білмеймін. Өйткені мен қара нан жеймін. Оның дәмі дұрыс. Құдайға шүкір. Иә, ас атасы нан ғой бұл, жеп жүрген нанымыз. Сол нанды өте жоғары бағалаймыз. Ас атасы болғандықтан нан туралы ащы сөз айтуға ауыз бармайды. Мәселе нанда емес, нан мен ұнды халыққа ұсынушыда болып тұр. Өндірушілге қойылатын талап және оны бақылайтын мекеме бар. Бидай ұнынан пісірілетін нандар белгілі технологиямен, белгілі рецептурамен, техникалық регламенттардың талаптарына және мемлекеттік стандарттардың талаптарына сәйкес пісірілуі, өндірілуі керек. Олар физика, химиялық құрамы бойынша, микробиологиялық құрамы бойынша техникалық регламенттардың талаптарына сәйкес келуі керек. Нан көбінесе физикалық, химиялық құрамы бойынша нормаланады. Оның ылғалдылығы, оның иісі, дәмі, тығыздығы сол қасиеттер бойынша зерттеледі. Ең бірінші нанның түсіне назар аудару керек. Әдетте бидай ұнынан дайындалған нан алтын сары түсті болады. Кей жағдайда нанның түсі дайындалған ұнның сұрпына қарай анықталады. Бірақ көп жағдайда стандартты түрде алтын сары түсті болады. Егер нан өңсіз болса, сапасыз ұннан дайындалды деген сөз. Піскен нанның сырты тегіс болу керек. Кей кезде нан өнімдері тегіс емес, тесіктері көп болады. Бұл нанның дұрыс жетілмегендігін аңғартады. Нан пісіруде ашытқының атқарар маңызы өте зор. Үш түрлі ашытқының түрі бар. Ол престилген ылғалды ашытқы, ашытқы зауыттарынан өндірілетін. Одан басқа инстантты дейді, тікелей қосылатын тірі ашытқы және құрғақ ашытқы болып үшке бөлінеді. Престилген ашытқылар кейде тірі немесе жаңа ашытқы деп аталынады. Олардың құрамы негізінен 70%-ке дейін судан тұрады. Ол ашытқыларды қолданулар алдында қант, ұн, су қосып, оны кішкене көпіршіктендіріп көтеріп алады. Ал бағанағы тікелей қосылатын ашытқылар, оларды ұнға бірге араластырып, қосып, илеп ашытуға болады қамырды. Оларды алдын ала бағанағыдай дайындаудың қажеті жоқ. Ел арасындағы көп әңгіменің бірі нанның ашытқысы жайлы. Нанды пісіргенде қопсытып, қампайтып қою үшін ашытқы қосылады. Ол денсаулыққа өте зиян деген тәмсіл елдің көкейінде жүр. Ал маманның айтары басқа. Енді ашытқылар ол ашытқы саңырауқұлақтарынан жасалады. Нанды ашыту арқылы оның көлемі ұлғая алады. Сосын оның дәмі және оның көтеріңкі жақсы сапалы піскені осы ашытқылардың сапасына байланысты. Егер бірақ бағанаға айтылған ашытқылардың әрқайсыда піскен кезде ол өліп кетеді ашытқы саңырауқұлақтары. И адам организміне кері әсері болмайды. Нан ашытқысының ағзаға зияны жоқ дейді маман. Әйтсе де қасиетті тағамды қадірлей отырып абайлаған жөн сияқты. Нанның ағзаға тигізер пайдасы орасан болғандықтан оның құрамында айта кету керек. Оның құрамында 50%-дан 90%-ға дейін крахмал, 14%-ға дейін ақуыз дейік, белок. Одан басқа
витаминдер, нервус, минералдар. Оның ішінде минералды айта кететін болсақ, мынау Е витамины, Б витамины, ПП витамины, А витаминдер. Не бай. Мына жоғарғы сортты наннан көрі, екінші сорттағы мынау грубый помол дейді, бүткіл жаңа құрамында табиғи заттар сақталған нанды пайдаланған жөн. Ну, енді қазір ауыл шаруашылығында да мына нитраттарды көп қолданамыз. Өнімнің жоғары болу үшін жаңағы. Бірақ соның жаңағы ағзаға тигізіп жатқан зияндары да көп. Сондықтан нанды шақтап жеген дұрыс. Табиғаттың өзі берген тәп-тәуір дүниесін тулақша тоздырып отырған өзіміз, әйтпесе ағзаға күш-қуат беретін минералдары мен дәрумендері бидайдың құрамында баршылық. Бірақ мол өнім алу үшін егіс алқабын химиялық қоспалармен бір улаймыз. Жоғары сұрыпты оны шығарамыз деп дәрумендерін жойып, крахмалын қалдырамыз. Ол аз болса, жоғары қуат көзін пайдаланып, асты тез пісіре қоямыз деп зияндылығын тіпті арттырып отырмыз. Ас болып ағзамызға түсу үшін көптеген жаңағы өңдеулерден өтеді. Ал енді сол өңдеулердің біреуі ол жаңағы мына термиялық обработка дейміз. Ол жаңағы табиғи от болса іштеме жоқ, бірақ қазіргі таңда тоқта дайындалатын нандар бар. Сол тоқты пайдаланғанның кесірінен жаңағы құрамындағы заттар ыдырап кетеді. Адырап кетті, ағзаға пайдасы төмендейді. Жоғары деңгейде өңделген ұн, ұннан дайындарылған нанның ішек обырына әкеліп соқтыратын, жүрек жетіспеушілік, жүрек жаңағы қан тамырларының ауруларына әкеліп соқтыратын. Сонымен қатар тіш егісі дейміз. Енді асқазан жарасы осындай аурулар дамиды. Құрметті көрермендер, біз қазір дүкеннен сатып алынған нанның бағасы мен салмағы туралы айтамыз. Біз әдетте дүкеннен нан сатып алғанда оның бағасына мән береміз де, салмағына ешқашан назар бөлмейміз. Бүгін менің алдымда дүкеннен сатып алынған ақ бидайдың үш түрлі бөлке наны және қара бидай ұнынан жасалған екі түрлі нан тұр және тәтті тоқаштар тұр. Жалпы сыртынан қараған кезде мына бірінші, екінші және үшінші нөмірлі нан бөлке нандардың көп айырмашылығы жоқ сияқты. Бұлардың айырмашылығы бағасында. Ал мына 4-ші, 5-ші нөмірлі нандардың қара бидайдан жасалған нан, бұлардың айырмашылығы өзінің көлемінде және бағасында болып тұрған аңғарып тұрмыз. Енді осы нандардың бағасына қарай салмағын өлшеп көрейік. Мына 1-ші нөмірлі 90 теңгенің наны. Бұның қазір салмағын көрейік. Өлшеп көрдік, 517 грамм екен. Мына 2-ші нөмірлі бағасы 110 теңге тұратын бөлке нанның салмағы 469 грамм. 3-ші нөмірлі 140 теңге тұратын нанның салмағы 555 грамм. 4-ші нөмірлі қара бидай ұнынан жасалған 120 теңге тұратын нанның салмағы 217 грамм. 5-ші нөмірлі 145 теңге тұратын қара бидай ұнынан жасалған нанның салмағы 408 грамм. Енді алдында тұрған осы пішінді нандардың құрамы туралы айтатын болсақ, мына 1-ші, 2-ші нөмірлі құрамында не жазылғанын білмейміз. Ал мына 3-ші, 4-ші, 5-ші нөмірлі нандардың құрамын қазір оқып таныстырып берейін. Үшінші нөмірлі нан, пішінді нан, оның құрамы бидай ұны, су, ашытқы, тұз. Салмағы 555 грамм деп жазылған екен. Төртінші нөмірлі қара бидай ұнынан жасалған Қазақстан нанының құрамында бидай ұны, су, қант, ферменттелген қара бидай уыты, маргарин, тұз, ашытқы, күнзе бар екен. Ал мына 5-ші нөмірлі қара бидай ұнынан жасалған
Нанның құрамында су, қарабидай ұны, ферменттелген қарабидай уыты, тұз, ашытқы, күнзе қосылған екен. Ал мына 6-шы нөмірлі тәтті тоқаштардың құрамында не бар екенін білмейміз. Өйткені бұлардың да сыртында қаптамасы жоқ, құрамы жазылмаған. Енді бұл жерде біздің көңілімізге келіп тұрған бір дүние 90 теңгенің нанның салмағы 517 грамм, ал мына 110 теңгелік нанның салмағы 469 грамм. Ал мына 140 теңгелік нанның салмағы 550 грамм, және оның қаптамасында да сондай 555 грамм деп жазылған. Ал мынау бағасы 120 теңге тұратын қарабидай ұнының салмағы да 200 грамм деп жазылған екен, біз өлшегенде 217 граммды көрсетті. Ал мынау 145 теңге тұратын қарабидай ұнының, қарабидай ұнынан жасалған нанның салмағы қаптамасында 400 грамм деп жазылған екен, біз өлшегенде 409 грамм болды. Бұл жерде қаптамада оралған нандардың салмағы мен біз өлшеген салмақ сәйкес келіп тұр. Біз дүкеннен сатып алынған нандардың көбінесе іші бос боп кездеседі. Ал қазір осы алдында тұрған нандарды турап тексеріп көрейік. Бірінші нөмірлі 90 теңгенің нанын турап көріп жатырмыз. Бұл нанымыздың іші кішкене бостау. Міне, қолмен қысылғанда бір өте жыныш керіп, қайтадан жібергенде өз қалыбына қайтадан келеді екен. Ал мынау екінші нөмірлі 110 теңге тұратын нанның ішінің тығыздығын көрейік. Бұл нанның да іші бос, өте қуыс, қайтадан жібергенде өз қалыбына қайта келеді екен. Ал мына үшінші нөмірлі 3-нөмірлі нанның тығыздығын көрейік. Бұл нан өзіміз міне бірден байқап тұрмыз. Өте тығыз, қысқанда да онша қатты қысылмайды. Тығыз орналасқан нан екен. Ал мынау қарабидай ұнынан жасалған нанның тығыздығын көрейік. Бұл міне қарабидай ұнынан жасалынған нан. Өзі тығыз, жұмсақ, иісі сәл қышқылтым. Келесі мына 5-ші. Бұл да қарабидай ұнынан жасалынған нан. Бұның айырмашылығы алдыңғы қарабидай ұнынан жасалған нанға қарағанда бұнда маргарин қосылған екен. Құрамында жаңа оқып таныстық. Бұл да тығыз орналасқан. Міне көрермендер, біз қазір алдымызда тұрған нандардың бағасына қарай салмағының қаншалықты айырмашылық бар екенін көрдік. Біз әрине нанның жаманы жоқ, нанның тек қана пісіруде өзгешеліктерінің болатынын білеміз. Ал оның ара жігін біз айырып айта алмаймыз. Дүкеннен қаптамасыз алған нанның бағасы қымбат, керісінше салмағы аз болды. Оның себебін дүкенші наубайханадан сондай бағамен келеді, біз үстіне көп қоспаймыз деп қысқа қайырды. Мән жайды білу үшін наубайханаға кіріп жөн сұрадық. Әлеуметтік нанның несі весі кішкене көбірек, мынау кәдімгі нан, булка нан, весі кішкене аздау. Бағаларына 85 теңге, мынау 100 теңге. Дүкен сөрелеріндегі нанның пішіні ұқсас болғанымен бағасы мен салмағы әр түрлі. Бізге түсінікті болғаны салмағы көп, бағасы арзаннан әлеуметтік нан деп аталады. Себебі мемлекет тарапынан наубайханаларға жеңілдетілген бағамен ұн беріліп, сол ұннан пісірілген нан бағасы сәл арзан болады.
Жоғарыда өзіміз айтқан құрамы жазылмаған тәтті тоқаштардың ішінде негізінен қандай қоспа барына назар салайық. Біз көбінесе жай несіз начинкасыз тоқаштар жасаймыз. Май кіреді, маргарин, сосын жұмыртқа кіреді, қант кіреді, су, сүт. Жоғары сұрыптан пайдаланамыз көбінесе тәтті тоқаштарға. Дәмі аузыңнан кетпейтін, аңсарың ауып тұратын тәтті тоқашты бәріміз жақсы көреміз. Қадірлі досымыздың, сыйлы қонағымыздың алдына осындай дәмді асты қоямыз. Бірақ оның ақсаға әсері қандай? Жоғары деңгейде өңделу, одан кейін жаңағы дерменнен кейін наубайханаларға түсу, ол жерде жаңағы кейбір технологиялардың сақталмауы, ол жерге жаңағы ағзаға қажетсіз маргарин, майын пайдалану осының барлығы жаңағы тіпті қант диабетіне де әкеліп соқтырып жатыр. Жасөспірім балалардың қазіргі көп кезде мынау қант диабетіне сусамыр ауруы дейміз, соған шалдығуы жиі кездесіп жатыр. Дәрігерлер бекер дабыл қақпайды, құрамы өзгерген, тіпті өзіміз дәмін кіргіземіз деп әдейілеп түрлі қоспаларды қосқандықтан жеп отырған азықтың ағзаға зиян әкелетінін әрбір хабарымызда дәрігерлер айтып жүр. Кеңес артық болмайды. Нанды, нан тағамдарын, мұн тағамдарын жатырда жемегенге кеңес берер едім. Өйткені нан 6 сағаттан 8 сағатқа дейін мынау қалыпты ағзада қорытылады. Ал енді науқас адамдарда одан да көп, тіпті 15 сағат, 16 сағатқа дейін кетіп қалуы мүмкін. Сондықтан жаңағы нанды өте қалыпты деңгейде пайдалану керек. Тіпті мынау қант диабетінің екінші типінде 250 граммға дейін ғана нанды пайдалануға кеңес беріледі. Киелі тағам нан туралы мамандар жан жақты айтты. Дәрігерлер кеңес берді. Таңдау өздеріңізден. Жетісу зертханасы жалғаса береді. Келесі хабарда тауардың тағы бір түрін сынақ тартамыз. Өйткені ұлт саулығы мемлекет байлығы.